Бізде ақша бөлуді бастадық. 50 миллиондай ақша бөлінетін болады. 4-5 спикерға, 5-ші спикер $10 мың алатын болады. Енді әзірге 3 спикер келіп отыр, әрқайсына 10 миллион теңгеден. Егер осы YouTube арнасын көрсеңіздер, шынымен де сіз аяғына дейін көру керексіз. Осы YouTube арнасының астына комментарий жазсаңыз, осы біздің жасап жатқан жұмысымызды қолдасаңыз, соған лайықты қылып өз ойыңызды жеткізе білсеңіз, қолдай білсеңіз, әр комментарийдің ішінен 3 комментарийді біз жеңімпаз деп таңдайтын боламыз. Яғни 30 мың теңгеден ақша бөлеміз сіздерге. Қараңыз, ол 20 күннің ішінде жасалады. Сіздің комментарийіңіз, жазған комментарийіңіз ең көп лайк жинайтын болса, сіз жеңімпаз боласыз. Бірінші, екінші, үшінші орынға 30 мың теңгеден сыйлық. Сол үшін өз ойыңызды еркін дұрыстап тұрып түсіндіре кетсеңіз, өте маңызды бұл жерде қолдау. Бірінші көріп алыңыз, одан кейін барып ойыңызды жеткізіп жазыңыз. Бұл сіздің жастарға деген қолдауыңыз болсын және мотивацияңыз болсын. Және біздің сізге беретін мотивациямыз болсын, ақшалай. Ассалаумағалейкум, құрметті батырлар. Біз Мыңбатыр даму орталығының мамандары бір ортаға бірігіп отырмыз. Біздің бүгінгі бірігу себебіміз өзіміздің рубрикаларды шығару. Өте керемет рубрика бастайық деп отырмыз. Бұрын сонда жасап жүрген ісімізді әрқайсы бөлетін болады енді. Бөліп, қалай жасаған бәрін көрсететін болады. Әр команда мүшесіне 10 миллион теңгеден ақша бөлінеді. Ол ақшаны олар ай сайын еселеп отчет тапсырып отыру керек болады. Және жылдың соңына дейін қанша табыс шығарды, осы ақшадан қанша миллиондарды еселеді, міндетті түрде оны сіздермен бірге бөлісіп отырады. Самұрық қазына маманы Қуаныш, Госреестр маманы Дәулет, Фархат мырза өзіміздің жеке ішкі тендер маманы, және Омаркет маманы Алмас, одан кейін Эшон трейдинг саласының маманы. Және Дастан біздің негізгі продюсер, бүкіл компанияға қатысты, және Ернар мырза ішіндегі бөлімді жүйесіне қалыптастырып тұрған команда мүшесі. Сосын және бүкіл компанияның директоры. Енді біздің негізгі принципіміз бірге жасау стилін бөлісудеміз. Әр кезде біз өз елімізбен, 20 қаламен өзіміз не жасап жүрміз, соны бірге жасау стилін ұсынамыз. Енді бізде бұдан да басқа бірнеше жобалар бар. Өзіміз инвестировать етіп жүрген машина саласы, недвижимость саласы және басқа да керек салалар. Яғни жылдам табыс беретін немесе ұзақтау қайтатын. Осының барлығын енді бүгін максималда бөлісетін боламыз. Енді команда бойынша бүгін ақылдасу және қандай салаларға кіретін сіздермен бірге жігіттерді өздері айтатын болады. Қандай салаларға дайын, қандай салаларға расчет жасайды. Әрқайсының инстаграмы астында тұрады, соған жазылып алыңыздар. Енді жан-жаққа бөлісіңіздер. Өйткені елімізде болып жатқан мүмкіндікті біз бірге жасау стилін ұсынамыз және қалай жасау керек екенін талқылап беретін боламыз. Әркімнің қолынан келетін нәрсе ешқандай қиындығы жоқ. Жасап жүрген нәрсені ашық жария түрінде көрсете алу. Өйткені қазір оқыту орталығы көп, салалар көп, бірақ не таңдайтынын білмей жатады. Сол үшін бізде практикада жасайтын орталық бар. Сол білгеніңізді, оқығаныңызды біздің ортада практикада қолдана аласыз. Және біз арқылы кез келген қалаға өз филиалыңызды дамыту мүмкіндігін аша аласыз. Сол үшін біріккен сайын синергия болатын және біріккен сайын күш болатын біз дәлелдеудеміз және соны ұсынамыз да. Қазір бізде самұрық және Митворк саласының маманы Қуаныш мырза. Өзің таныстырып, 10 миллионды қайда жұмсайсың және қандай салаларға еселейсің, айтып өтсең. Ассалаумағалейкум, есімім Қуаныш Ержанұлы. Самұрық Про компаниясының негізін қалаушысымын. Қазір кезде тендер саласында экспертпін, 3 жылдық тәжірибем бар. Және де осы неше түрлі идеялар талқыланды. Және де әр компанияға 10 миллион бөлінеді деді. Сол 10 миллионды осы Самұрық Про компаниясы қалай қолданады? Енді тендерда эксперт саласы болғандықтан 10 миллионды осы Самұрық қазына және де Митворк тендерларына салатын боламыз. Бұл жерде товар, услуга, работа. Қайсында пайда бар, қайсы жақсы тендер барлығына қатысып, соны көрсететін боламыз. Енді бұл жерде товарларды жаңағы строй материал, хоз товар болсын, кез келгеніне қатысатын боламыз. Енді бізде Самұрық қазынаны білесіздер. Бұл жерде ұлттық компаниялар, Қазақстан бойынша мен деген компаниялар, бұл Қазақстан темір жолы, Қазпошта, Қазақтелеком, Кегок, сол сияқты компаниялардың тендерларына қатысатын боламыз. Енді бұл жерде
миллиондаған тендерлар да бар, ұсақ түйегі де бар. Енді бізде қазір қолда үлкен қаражат болғандықтан біз 10 миллионға дейін кез келген тендеріне қатысатын боламыз. Және де Meetwork порталы бар. Meetwork порталын көп тендершілер білмейді. Енді өзіміз айғалап айтып жүрміз. Тендерлар өте керемет. Бұл жерде көп тендершілер бұл портал білмегендіктен жаңағы конкуренция өте аз. Өзім талай зерттедім бұл порталды. 3 миллионнан ары қарай бұл тендерларда 1-2 адам ғана жаңағы қатысып жүреді. Конкуренция өте төмен. Енді бұл жерде қандай компания десеңіздер, бұл частный компаниялар, жаңағы квазисекторлар компаниялар. Біздің Атамекен, осы Экспо, Ниш, сол сияқты компаниялардың барлығы осы керек жарақтарын Meetwork порталынан игеріп жатады. Бұл жерде де басқа порталдар сияқты товар, услуга және де работа ойнатылады. Және де тендерлардың суммасы жаңағы басқа порталдар сияқты кез келген 1000 теңгеліктен бастап миллионға дейін жүре береді. Енді екі порталды жаңағы қандай айырмашылығы бар десеңіздер, бұлай жалпы екеуі де тендер порталы, бірақ бір айырмашылығы бұл заказчиктерде. Әрқайсының өзінің заказчиктері бар, компаниялар жаңағы. Екіншіден бұл әрқайсының өзінің порталы бар. Бөлек портал, бөлек ережемен жұмыс істейді, бөлек система. Тағы да бір айтарым, бұл Самұрық Қазына мысалы толықтай тегін портал. Бұл жерде тариф, электронды кошелек ештеңе керек емес. Дұрыс тіркелдің, тендерін дұрыс зерттедің, заявка беріп қатыстың. Meetwork порталы енді өзінің Самұрық пен Meetwork'ты толық таныстырып көрсететін боласың ғой, иә, оның барлығын бастадық жұмысын. Тендерларға қатысып, Instagram парақшамда Самұрық Про бірінші бөлім шықты. Қазір енді Самұрық Қазынада өзім шәкірттерім Meetwork болсын, Самұрық Қазына болсын жақсы табыс тауып жатыр. Осы 1-2 күн бұрын өзім шәкіртім жіберді, жаңағы 800 мың теңге тендердан 700 мың теңге таза маржа ұстап отыр. Енді бұл кісілер жаңағы Госстактан бастаған тәжірибесі бар, ары қарай Самұрықпен, Meetworkпен өздерінің білімдерін арттырып, жаңағы тендер алаңдарын өзін арттырып, жаңағы жақсы пайда табуда. Енді арасында новичоктар да бар. Мысалы, Өскемен қаласынан бір шәкіртім болды. Бұл кісі 0-дан бастады. Обороты да жоқ, ештеңкесі де жоқ. Енді Самұрық Қазынаға қатысып, 3 миллион тендерін ұтты. Бұл тендерға ақшаны қайдан алдың десең, бұл кредитқа ақша алып, сол тендерді жауып, одан кейін түскен жаңағы ақшасына кредит толықтай досрочно жауып тастады. Бұл жерде 1,5 миллион таза пайдамен қалды. 0-дан бастаған адам бір договордан 1,5 миллион таза пайда. Иә, керемет, осындай порталдардың барлығын көрсетіп отырады. Қуаныш мырзаның инстаграмы жазылып тұр. Қадағалап, қарап, не істеп жүрген барлығын осы инстаграм арқылы көре аласыздар. Және бізде екінші Дәулет мырза Госреестр порталы және ЕТП әділет е-сауда толығымен аукциондарға қатысатын маман. Понижение, повышение дейді, түсіру және көтеру арқылы кез келген аукциондарды алып, Қазақстан бойынша қаншама адамдармен бөлісіп бірге жасау үлгісін ұсынуда. Енді Госсауда негізін қалаушы. Дәулет, өзің айта кетсең. Жалпы мен Мыңбатыр даму орталығына қарасты Госсауда компаниясын негізін қалаушы, есімім Дәулет Қанатұлы болады. Барлықтарыңыз білесіздер, енді бізде Мыңбатыр даму орталығы Қазақстанның әрбір қаласында орталығымыз бар, яғни командамыз бар деп толықтай айта аламын. Осы Госсауда бойынша біз мемлекеттік аукцион порталдарына негізінен қатысамыз. Бұл жерде списанияға шыққан мүліктер, арестта тұрған мүліктер, мемлекеттік қызметкерлерден тәркіленген, заңсыз түрде өткен деген жаңа мүліктер. Яғни ол пәтерлер, автокөлік, жер, қарапайым канцтовар, хозтовар деген мүліктердің барлығы осы аукцион порталдары арқылы сатылымға шығады. Енді бізде міне Азамат Серікұлы осы Мыңбатыр орталығынан әрбір компанияға 10 миллионнан жаңа қаражат инвестиция бөліп отыр ғой. Осыған байланысты енді біз өзіміз бар, өзіміздің студенттер бар. Осы бір жыл көлемінде шамамен 85-90 автокөлік аралығында жаңа автокөлік сатып алған екенбіз. Ол жаңа менің студенттердің нәтижесі. Осы сияқты ең негізгі жаңа 10 миллион теңге берілген инвестиция назарда автокөлікке қойылатын болады. Автокөлік бұл негізгі біздің қарастыратын ниша деп айтсақ болады. Сонымен қатар жер мәселесі және пәтер, яғни квартира мәселесі. Тоже жақсы дамыған мәселе болғандықтан, осыған да қазіргі таңда біз жаңағы назар аударып жатырмыз. Бізде жаңа командаға жігіттер, қыздар қосылып жатыр. Ол жаңа жер мәселесі бойынша, пәтер мәселесі бойынша нарықта спрос қалай сатамыз. Мысалға, бір пәтерді алатын болсақ, ол біздің қолымызда 5-6 айлап тұрып қалмау керек. Тезірек жаңағы сатылымға жүр. Осының барлығын қазір нарықты зерттеу үстіндеміз. Сол себепті
10 миллион бұйырса инвестицияны осы салаларға бөлсек деп отырмыз. Егер жақсы нәтиже көрсетіп алсақ, одан жоғары суммада да инвестиция тарту ой. Енді госреестрде жаңағы нелер бар ғой, қандай да бір зданияда арендалар, соларға акцент қоя аламыз ба, или там субарендаға беру мүмкіндіктерін ашып? Негізінен бізде госреестр порталы, ол ең негізгі портал, аренда мәселесі өте жақсы дамыған. Яғни кез келген акимат болсын, балабақша, мектеп барлығының ішіндегі столовыйлар, буфеттер, басқа да жерлердің барлығы осы госреестрдің аренаға беріледі, жалға алуға болады. Негізінен ол жаңа қарапайым түрде субподрядчик ретінде, яғни сіз 200 мыңға жалға алдыңыз, 300-400 мың теңгеге беріп қойға болады. Бірақ та мен өзім негізгі опытыма сүйене келе, негізі арендаға алатын болсаң, өзің жасауға тырысу керек екен. Себебі мен бір Өскемен қаласында студентім бар. Өскемен қаласында түрмені, буфеті мен немесін жалға бірге алып отыр. Столовый. Қараңыз, 1 миллион теңге екі жерден таза қалдырып отыр. Қол астында 2-3 жұмысшысы бар, жаңағы аппараттың продуктысы бар, ол жерге жаңағы кіргізетін. Соның шығындарын бәрін алып тастаған кезде таза 1 миллионнан қазір артық шықтым деп айтыр. Осылай жаңа өзің жазсаң. Ал субподрядчик ретінде стабильно 100-200 мың теңге аралығында мысалға табыстап отыруға болады. Аха, керемет. Енді Омаркет порталының тікелей жетекшісі, отандық маркет порталының негізін қалаушы. Бізде отандық маркет бұл тікелей мемлекетке сатқызатын онлайн магазин десе болады. Алмас мырза, 10 миллион бұйырат командаға толығымен өз обороттарын өздеріне, бірақ Мыңбатырдан алған ақшаны қандай салаларға саласыңдар және қалай еселейсіңдер? Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен есім Алмас Ақылбекұлы, осы Мыңбатыр даму орталығына қарасты отандық маркет компаниясы негізін қалаушымын. Жалпы отандық маркет компаниясы халыққа не береді десек, мемлекеттің беріп тұрған жаңағы мүмкіндіктерінің қазір ең тиімді жолдары болып тұр. Бұл госзакуп порталына қатысты бұл магазин, яғни онлайн магазин қазіргі уақытта. Қазақстанда кез келген мемлекеттік мекемелер өздеріне керек заттарды, яғни мектеп болсын, садик болсын, қандай мемлекеттік мекемелер бар, соның барлығы өздеріне қажет товарларды тікелей Омаркет порталынан алып жатыр қазіргі уақытта. Осы Омаркет порталы негізінде елімізге 2020 жылы қолданысқа берілген 6 айдың бірінде, яғни июньнің бірінде. Содан бері біз өзіміз естіп, сол уақыттан бері зерттеп, Аллаға шүкір, сол уақыттан бері мінеки 2,5 жыл болыпты осы саланы зерттеп жүргенімізге, және де осы салада жұмыс атқарып жүргенімізге. Осы уақытқа дейін өзімде шәкірттерім, қаншама шәкіртті тәрбиеледік, және де сол шәкірттердің арасында үздік бір группа тағайындап шығардық, және де Қазақстан бойынша осы Мыңбатыр даму орталығында барлық қалаларда, мысалы өзіміздің орталықтар бар ғой, Мыңбатыр даму орталығы. Сол жақта да қазір біздің шәкірттер осы госзакуп болсын, жаңағы айтылған Омаркет саласында да қатты өзінің табыстарын табу үстінде. Жақында осы өзіміздің шәкірттеріміздің бірі, жаңағы Мұхит мырза, жасы ол 14 жасында келген болатында, жаз айында бізге оқуға. Одан кейін уже мінеки жақында 15-ке толды. Осы салада именно осы Омаркетпен айналысу үшін өзінің мектебін осы жаққа оқуға ауыстырды. Астана қаласына, Қоянды қаласына. Қазіргі уақытта жақында ғана үлкен 9 миллион 176 мыңға заказ келген болатынды қабылдап, толық процесті біз Инстаграмда да айқайлап тұрып көрсеттік. Себебі біз жаңа айтып жатыр ғой, барлық жұмысты біздің эксперт мамандар бірге жұмыс жасау істелді деп. Сол мақсатта біз өзіміздің шәкіртті толыққанды адан яға дейін қалай ұтты, қалай қабылдадық, қалай қай жақтан алдық, қайдан зерттедік, сол бойынша түсіріп Инстаграмға шығарған болатынбызды. Сол кезде таза пайда ол жерде 1,5 миллион болды. Шығын жаңағы барып келгені бар, Шымкенттен алып, Ақтауға барып жабыққаны бар, барлық шығынды есептегенде таза пайда 1,5 миллион қалып отыр. Мысалға, бір баланың өзі. Ол 15 жасар бала қазіргі уақытта. Алдағы уақытта да өзімізге келген, сеніп келген әрбір кәсіпкерге біз барымызды беруге, және де бар білгенімізбен бөлісуге. Ол енді бұл Омаркет порталы бұйыртса бізге өзіміздің компаниямызға бөлінген 10 миллионды алдағы уақытта осы Омаркетте соңғы шыққан хит товарлар деп жатырмыз. Қазір хит әркез қолданатын, сезон бойынша қолданатын товарлар бар, мемлекеттік мекемелердің сұралатын. Сол жаққа бұйыртса команда болып өзіміз қатысып көрсететін боламыз, және де еселегенімізді осы алдағы уақытта бөлісетін боламыз.
Инстаграм тұр, Инстаграм арқылы Алмас мырзаны командасымен қадағалап көріп жүре аласыздар. Өйткені барлық бөлімге осылай болады, барлық бөлім өз жұмыстарын отчет ретінде тапсырады міндетті түрде. Өйткені бұл Мыңбатыр даму орталығы тек қана эксперттерге емес, сіздерге де берілетін бұл инвестиция. Сол үшін бірінші эксперт дәлел ретінде көрсету керек. Және бізде трейдинг саласының маманы Ерболат мырза. Енді Ерболат мырзаға доллармен есептейік. Енді бұл әлемдік акциялар болғаннан кейін $10,000. $10,000 енді жылдың соңына дейін еселеу мүмкіндігі, бірақ бастапқыда қандай салаларға кіресің және акция мен трейдингтің айырмашылықтарында қайда көп салуға, немесе ұзақ мерзімді, қысқа мерзімді акцияларға акцент қоясың. Мен берілген $10,000 бөліп жартысын күнделікті трейдингке жұмсаймын, және жарты суманы мен мысалы әлемдік топ компаниялар Tesla, Google сияқты компанияларға анализ жасап, соларға мен акцияларын сатып алатын боламын ұзақ уақытқа инвестицияға. Сондай-ақ болса трейдингте ол күнделікті суммадан 1% бен 3% аралығында тауып отыруға мүмкіндік бар. Трейдингтің түрлері көп, бірақ ішіндегі ең сенімдісі осы акция мен трейдинг болып табылады. Сондықтан мен осы $10,000 осы компаниялардың акцияларын сатып алуға жұмсайтын боламын. Менің есімім Ерболат, iTrade компаниясының негізін қалаушы, трейдинг саласының эксперті болып табыламын. Қазіргі таңда трейдинг арқылы күнделікті кешкі 20:30-дан түнгі 3-ке дейін керемет табыс табуға мүмкіндік. Бұны кімдерге келеді, яғни қосымша табыс ретінде қарастырып жүрсеңіз, жұмыс іздеп жүрсеңіз, бұл сала сізге өте жақсы келуі мүмкін. Біздікі тағы да қайталап айтамын, именно біз трейдинг акцияларды алып сатумен айналысамыз. Енді өзіміздің продюсер, бүкіл осы компанияға қатысты бүкіл бөлімнің продюсері Дастан Саянұлы. Дастан толық қадағалау өздерінде болады, процесс көрсету, қандай каналдар арқылы көрсетіледі, қандай жерде қандай сілтемелер болады, соның барлығын енді көрермендерге түсіндіре кетсең, өйткені қай маман қай жерде жүретінін біліп жүретіндей. Өйткені бұл жерде общий енді барлығы жүргеннен кейін әркімге қай сала тиімді, сол саланы көп көруге тырысады. Жалпы есім Дастан Саянұлы, таныстырып кетейін. Осы бізде қанша эксперт бар, осы 4 эксперт, 5 эксперт тағы да қосылады бұйырса эксперттер. Сол кезде әр жақта бірінші біз анализ жасап аламыз, кімнің, қай эксперттің рыноктағы жаңағы клиенттері қай жерде екеніне. Біреуінікі жасы 25 пен әрі қарай болады. Кейбіреулерінікі жаңа Алмас мырза айтып жатқандай 14 жасынан бастап кәсіпке қызығып жатқандар бар. Бәрін анализ жасап, белгілі бір мөлшерде сарафан радио қосамыз, мүмкін телеарнаға шығарамыз, мүмкін көшедегі баннерлер, мүмкін әлеуметтік желі арқылы. Бірақ та ең қазіргі тиімдісі ол social media дейді ғой, әлеуметтік желі арқылы біз бәрін жібереміз. Содан кейін қазір біз акцент қоямыз, неге жеке брендке қоямыз. Кез келген жағдайда, мысалы қазір Азамат Серулдің белгілі бір мөлшерде Қазақстан бойынша танитын өзінің жеке бренді бар. Осы жеке бренд, өйткені жеке бренді бар адамға ол маркетингіне жаңағы продюсированиесіне көп ақша салудың қажет етпейді негізінде. Және де осы бір жеке бір YouTube канал болса да, жай ғана Instagram каналымен өзі қаншама мың адам қарап, бір уақыттың өзінде бүкіл Қазақстан қарап кетуі де мүмкін. Жай ғана бір сөздің, жай ғана бір кішкентай бір видеоның бір құндылықты жеткізудің арқасында бір үлкен бір нәтижеге жетуге де болады. Негізгі біздің ұстайтын бағытымыз жаңағы әлеуметтік желі, және де сол әлеуметтік желі арқылы личный бренд қалыптастыру. Қайын жігіттер қай салаларда қазір көп көрсетеді, оның барлығын шығарып жатырмыз. Қалай қадағалау керек екенін бәрін түсіндіріп айтып кетсең, енді қай жерде сілтемелер тұрады? Бізде негізгі бағытымыз қазір ұстаймыз негізгі Instagram. Әрбір адамда эксперт Instagram міндетті түрде болады. Оның нәтижесі оның YouTube каналда болады. Міндетті түрде Мыңбатыр YouTube каналынан, осы өздерінің жеке YouTube каналдарын көрсететін болады. Каналдың астында барлығын сілтемесі рет-ретімен барлығын қойып кетеміз. Қай барлық каналға тіркеліп аласыздар, содан кейін сіздер өздеріңіз қарап қадағалап жүретін боласыздар. Осы компания бойынша жүйесіне қалыптастырып отқан Ернар Ахметқалиұлы Мыңбатыр даму орталығы тендер жаса компаниясының директоры. Өзіңе сөз, жігіттер қандай шаруамен айналысу керек екенін барлығын өзің реттеп отырасың. Енді негізгі бағыттарын қай жақтан алу керек, барлығын енді өзіңде көрермендерге бір түсіндіре кетсең. Қандай салалармен бастаған кезде қалай дұрыс болады жүйе бойынша? Брендеріңізге барлығымен танысып шықтық. Негізгі стратегиясын және қалай болады, идеясын бәрін көріп, енді
Есімді айта кетейін, Ернар Ахметқалиұлы, осы Мың Батыр даму орталық және Тендерасаның директоры болып табыламын. Барлығына енді негізгі миссиямыз айта кетсек, енді негізгі бір картинаның бір мақсаты, миссиясы мынау болып тұр да бізде. Өзіңіз білесіз, барлығымыз қарапайым ортадан. Ешкім бүйтіп аспаннан салбырап сөз алған жоқ. Барлығы өзінің еңбегімен, опытымен осындай деңгейге жетіп, бір компанияны ашып отыр, аздан бастап жетіп отыр. Миссиямыз осы нәрсені еліміздегі әрбір азаматша көріп істей алу керек қой. Типа бір мына сияқты тірлік істеу үшін мен міндетті түрде қатты ақылды болуым керек деймін. Енді қаншама 20 мыңнан астам шәкірт оқып шықты ғой Тендерасада. Соның барлығы бизнеске деген бір қабілеті ашылып, өз бетінше бір өмір сүре алатындай деңгейге келу. Ал енді негізгі 10 миллион бөлінетін идеялар, оны бұйыртса уже Инстаграмда айтып кетті, ютубтың арнасы бар, сол жақпен жеке-жеке жіліктеп, мына күні не істелу керек, өздерімен талқылап, жігіттердің өздері де бір компанияның иесі ол жағында біледі жақсы, но арасында бір кері байланыс жасап, реттеп, міндетті түрде ол ақшаны қайда кетіп жатқанын көрсететін боламыз. Мысалы 10 миллион салынды, мына айда қанша касса кірді, келесі айда қанша касса кірді. Енді мысалы бір адамға 50 кітап оқы десең, ол миына ауыр тиюі мүмкін ғой, бірақ күнделікті 40 бет оқыса, бір жылда оқып бітіреді. Дәл осы сияқты 10 миллионды бәлкім біреу бір жылдың көлемінде оны 60 миллионға жеткізу мүмкін, или 50 миллионға жеткізу мүмкін, өздерінің негізгі қадамдарына байланысты. Иншалла қолдан келгенше барлығын жасаймыз, жілікте біраз бұрышсап көрсететін боламыз. Енді просто елімізде өзіңіз әлеуметтік желіден көріп жатасыздар, барлықтарыңыз болмайтын бір темамен айналысып ақша табуға кеткенше, лучше осындай мемлекетпен байланысы бар нәрсені істеп, дұрыс бағытын қойып ақша тапсаң нұр үстіне нұр ғой негізінде. Жалпы осы. Иә, керемет. Енді біздің негізгі міндетіміз де сол, енді өзімізде шынымен де қарапайым жерден бастадық, қарапайым нәрселерден істеп көрдік. Аспаннан салбырап түскен жоқпыз, ешкім бұл жерде шынымен де біліп туған жоқ. Осы отырған жігіттердің барлығы студент кезінен, мектеп бітірген кезінен бізде жүрген балалар бар. Сол үшін ең бастысы бірлік. Шынымен де бірлік деген нәрсе ол қазаққа жарасатын нәрсе. Өйткені ең қиыны адамның басын қосу, оның ішіне қазақтың басын біріктіру. Бірақ оған қарамай біз оны жасай береміз. Өйткені өте маңызды, біріккен кезде бұл синергия болатынына көзім жетті. Сол үшін қандай да бір ішіңізде жатқан талант болса, ұйықтап жатқан бағытыңыз болса, оның барлығын оятатын да кезіңіз келді. Осындай жастарға қарап, шынымен де күш алатын уақыт жетті деп ойлаймын. Сол үшін елімізді жасайтын жастар. Енді бізде арнайы өзіміздің ішкі тендер саласының маманы Мың Батырға қатысты, тендерге қатысты. Тендерсаның тендеріне толық жауапты маман Фархат Серікұлы. Өзіңнен бір ауыз сөз. Ассалаумағалейкум. Есім Фархат Серікұлы болады. Жалпы тендерда 3 жыл опытым бар. Жалпы қалай кіру керек, қалай жұмыс жасау керек, осы дегеніміз не, соның барлығын білетінбіз. Және де қазір енді көп адамдар қорқады, документациядан қорқады. Аткенде конкурс десе ол не дейді. Мысалы, сол сияқты енді үлкен тендерлардан уже документтесе уже қаша бастайды. Сол документацияларды көрсетеміз, және де қалай жүйелеу керек, қалай адам яға дейін түсіну керек, соның барлығын егжей-тегжейлі түсіндіріп беретін боламыз. Үлкен тендерларда уже қорықпай кіре беретіндей. Аға көкес. Номерін Фархаттың бөлік Инстаграм белгілеп қоямыз. Инстаграм арқылы Фархат өзіміздің іштегі тендер мәселелерін зерттеп, және инвестиция алу бойынша сіздерге қаратай тікелей расчет жасайтын Фархат. Өйткені инвестиция алу жай емес, енді бұл бізде өткен, оқыған адамдар алу мүмкіндігі бар. Осының барлығы Фархат мырзаға шықса болады. Фархат санап есептеп береді. Санап есептегеннен кейін өтес, өтпейсіз, одобрение аласыз, алмайсыз, Фархат мырза шешетін болады. Бұлай айтқанда Фархат мырзаға жақын болу керек бізде өткендердің барлығы. Бізде ақша бөлуді бастадық. 50 миллиондай ақша бөлінетін болады. 4-5 спикерға, 5-ші спикер $10 мың алатын болады. Енді әзірге 3 спикер келіп отыр, әрқайсына 10 миллион теңгеден. Алмас. Жауапты 10 миллион саған. Екінші бізде Госреестр маманы. Госреестр дегеніміз, білесіздер, мемлекеттік аукциондарға да алатын болады. Давайте, еселейсіңдер. Үшінші, Самұрық қазына және Мидворк саласының маманы. Самұрық қазына ұлттық компаниялар және мемлекетке тікелей қатысы бар, бюджетіне қатысы бар компанияларға кіретін болады. Ақшаларын алды, енді сіздер бақылап жүріңіздер. Әр кезде төменде сілтемелер болады. Үшеуі бөлісу керек, және қалғандарымды көрсетіп қоямыз. Әр қайсы бөлісіп жүру керек.
шынымен де бөліспесе маған шығып айтып қойыңыздар, анау жасап жүрген ісін бөлісіп жатқан жоқ деп. Жақсы, баршаңызға сәттілік.